and been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again.
Че там, Джиги? Барсик, ассалому алейкум, ағайлар. Қаласыздар ма? Жекечалар бармыз ба? Не қыласыздар? Жайғастық па? Жайғастық па? Так, қазір мен. В общем, қосылмайтын лоббимен кірейін деп, бәрін чөтке қылатын. Ешқандай үзіліс болмасын. Біздер, біләж барынша көбірек матч ойнайық, я? Че там, Джиги? Давай. Лайкларды бас бірақ. А так, мен тайын. Make your name. Let go of yesterday. If dreams can exist in a world like this, don't abandon them. You need to embrace all that you are. Stare fear in the face to reach for the stars. Been waiting for this moment, so let it begin. You're unbreakable. Feeling powerful. Nothing's getting in the way. You're unbreakable. You're invincible. Be unbreakable again. You need to embrace all that you are. Давай, Джиги, а так, мен тайын. To reach for the stars. It's your time. Don't be held back again. You need to resist. Go. This fire is burning. You need to embrace all that you are. Stare fear in the face to reach for the stars. Been waiting for this moment, so let it begin. You're unbreakable. Feeling powerful. Nothing's getting in the way. You're unbreakable. You're invincible. Be unbreakable again. Unbreakable. Unbreakable. Make your name. Let go of yesterday. If dreams can exist in a world like this, don't abandon them. You need to embrace all that you are. Stare fear in the face to reach Кеттік, Джиги. Been waiting for this moment,
Masaya bol da. Başladım Cege tayin durma atak. Size tayinsır mı?
ID пароль Telegram kanalda olmasa Jigjar қазір беремін Telegram канал. Бәрін жалға ғой.
Так, кіреміз жігіттер. 7 минут, 37 минут қалды. 7 минут 34 секунд. Қызық емес қаншадан көргені. Так, жігіттер, кіріп болдыңдар ма? 31 ойынша. Жүзді асыз. 4 минут қалды. Басың. Жігіттер, телеграм каналда, басқа телеграм каналда енді. Мәди пароль. Кіріңдер. Сол жақта аласыздар, бұған басқа есет жоқ. Тастап берейін ба? Басың ба? Кеттік болды. Так, мына жерде видео секунд. Так, мына кетуіміз керек.
Так, нормально. Juda yaxshi. ID bor qo'y. ID Telegramda жігіттер. Ссылкасын жасап қойыппын чатқа. Басын. Братан, қалдың ғой братан. Зерттеліп жүре сайса. Ойбай, ол кетіп қалыпты ғой қайтадан. Уақыт қанша деп едік? 20:35, яғни 30 болды қазір. 20:35. Так бір минуттен кете береміз. Не гәп жеге. ID Pro Telegram каналда барлығы чатта салынған. Басыңдар, ала беріңдер. Жиырма 34 сағат. Бір минуттен кейін кетеміз. Болды, кеттік. Четко. Так, бак я. В общем, 40 бойынша. Картада. Неге басқалар кірмеді прокат қанша күткенім заряд болды. Кейбір кірмек қойсын братан. Кірмесе жүре жақсы. Аз ғана, саз ғана. 18 команда 40 бойынша. Маған сол жақсы. Аз ғана кірсе, чөтке өтеді. Атай бүгін тұратын уақытында. Крамат. Себебі біздер ID Pro Telegram'дан бердім. YouTube'дан көріп беріңгендер өздерінен көрсін. Ол біздер сочный мощный ойларымызды бастаймыз. Персиге үміт жеге. Мында мына жаққа түседі. Өзі біледі. Так, бізде
Bunda bu жерде Bip Kazak Buhari'ye katışуда. Tağda yes, GG oyuncularda. Yani, osundan beri Pachinki'ye gitsuda, FS, Ter, Montor, Piano, tağda Blackboard, Heavy Boy, Tupa, Res, tağda FS ba? Tağda mızıqlar. Harekeң, dem akıl dedi. Hoşçakalın birinci fight, menimcha fightning o'lgisi jigitlar. Siz bilgandek, Pol Pachinki. To'g'ri topdingizlar. Marko. Sola. Tağda. Baki. Nok жағдайында. Tamam. Fire only boy. Tağda. Zeus, FS Alpha, Sigma. O, bir hareketin bir komandası da. Mына жерде 9-шы, 18-шы номерлі команда Jackie. Чо там жалғыз бұл жерде? Соғыз командасы Руслан бұл жерде. О, бір емес, екі нок. Бұл Марко Чустре. Екі нок бере алды 99 командасына. Ой, екі нок тағы да Джакодан ізінен. Киллер саны. Тағы да үшінші. Я, Ахмет жүзбірді. Я, Лилард. Шешіп алды біздің мәселені. Джако. Тағы да Мейрамбек та минус болып қалды. Дабл килл қылғалар минус болып қалды ма? Тегі. Екі топ көргішер. Тағы да Zeus. Бір өзі. Терри. Өзі теріліп пісіп ойнап атқан ойыншына атады бар. 4-ке 1 ватс атқан жерден. Терри. Так, Zeus. Hareketin добра. Яғни ойыншылары қарсы 4-ке 1 шамасын дейді. Ал Терри бұл жерде 1-ге 1 қарсылық. Минус. Zeus. Қайтпайтын Джеки Чан екен. Zeus. Даке. Zeus не жоқ болды ма? Zeus не жоқ болған екен айтып отырмын. Түсінбей қалып па? Тағы да Даке, Лилард, Hareketin көбір, S7, Марко. Тағы да командар бар ма? Жоқ. Көрініп отқан жоқ. Ал давамлы жүріс Даке, Лилард, Марко. Так, Даке. Әлбетте ауыр. Бір минус. Ой, Қазеке. Бұл мәселені шешіп тастады. Лилард. Hareketin olur. Hem de Lilard basada. Hareketin olur. Hem de sonrasında böyle komandadan yaxshi deyman. Qo'ljosi komandada Hareketin bo'lib olishlar da bor. Hazike, Dubet qurolmeni. Ya. Bizon jengib chiqdi bu paytda. Birimiz yekinoq, Halk Qanat. Kaldı tek. Hareketin тоже нок, Альфа нок, потом Qanat. О, Lilard. Hazike. Hazike жаңа ғана тұрып алған ойыншы, енді медицинада қолданып үлгерді. Командалас Альфаны. Ұзады.
Al değil bak. Karalara bak gitmiş olan. Toz komanda toz oyuncu. Qaytpa ikinci geçelim. Qaytpa başka qaytpa. Bo'ldi keyingi o'yinga kirsangizlar. Istaversa. Azikin, Lillard. The West. Axir akibet. O'zining kuchini ko'rsatdi. Ikki bir. Yana qo'yan ekan ularni, ha? Birga. Так. На деле 16 hamda 24 nomerli komanda S, 7 Z degan komanda 2 kill g'olib bo'lgan minimal piyoda. Sen qaragan bo'lur. Qalbaqsan ligasi 3-sezonda kecha yaqinda bo'lib o'tgan. Sol turnirda Jo'rnalar komandaga qarshi yatib bir o'yinchisi bosib birinchi notni berib oldi. Minus al. Endi o'yin yaxshi jarohat oldi bu 24 nomerli komanda o'yinchisi. Nega 24 nomerli komandada Tumba aytayotgan. Ati qiyin ekan, konkretno o'qiyolmayapman jegan. S7 Zden U77 oshim. Ne qilib qo'yapsiz? Pauza. Qazigan. Qazigan o'yinchisi. Aha. Aha. Дым, да? Ничего, занят. Komandalarni jinoq tayinlab o'tiring, jigar. Siz komanda 17 o'yinchi. Chekida. Iyiligi tu. O'yinchi. Birga boshlanmasi o'yin ko'rsatsak, o'yinchamiz. Granata. Ya. Sketta aldı bes. Solda Akiem. O. Akiem. Men top dedi oy. Tag'da bizga seviyadagi atlanatni o'qisaymiz. Ko'rdinglarmi? Jiga. Avashim. Adam az bo'lsa, barliq faytlarda olib kira oladi deb sen. O, imperator. Bu birimiz yakınok. Ya qaraka, hamon komandasi imperator, full komandaga qarshi edi. Tag'da mana joqda aql. Imperatorning qo'llarini ketirib tashladi. Tag'da xalqqa qoldi. Tag'da Опа, это хил point. Ой! Ай! Canlı qara. Oyunda siz ne oynadık bunda? Ne akıl. Bu sen akıl. Tağda. Şimdi devam ettiredi.
Так, dekan ekan. 6 komanda o'ynash. Sen bak o zaman aytib boraldi. Bir o'zi qolgan ekan va. Suve, 6 komanda o'ynash ya. Aslida so'rang. Kam top ekan ko'ramiz. Bor masalan ish olamiz. Ayni Supat Shushan o'rtasidagi eng oldingi shaxmat ekan. Natija o'yinchi bo'yicha Dekan ekan. Jamil bor. Komanda ostida o'zini yetib kela oldi. Kuyib ketgan jara, birov motik, birov skuter. Ahol, jinjar. Ahol, GGG degan o'yinchilar qarshisida yetib keldi. Bir o'zi. Vol GGG degan komanda olsa to'lig'i meni. Qora bo'lding aql. Seriozno qorasan aql. Aql yaxshi. Birinchi. Nokta. O'sha bir qarsasidan bir dona azaytdi. Degan men 1 ga 3 qarsliq. Maqsad bo'lmaydi. 3G komandasi deb aytib sizlarga GGG deb kelmaydi. Tamam. Lukman Tog'an, Davron, Sardar, botlar, Ridba, Umid. Umid, rahmat. Kumo? Xatras. Rahmat degan. Bizcha qo'llab o'tirmoqchi. Brother, Ayzan, Adil. Aql qitib berdi g'o. Tak. Bizda. Yurus. Bro, Ayzan. Bari. Aqldan qarab turgan joy. Qo'yib ber. Ya, aql ana o'sha yoqqa ketib qoldi. Qaldiga chusuragan ma'lum. Так, mazaqda Yar Kosmos. Kapalda bo'lsa, qarsasi bo'lsa, bu slow qarsasi bo'lacak. Bosimiz. Kichkina kameradan aqldan tarbiyalashlarini ko'rib turasizlar. Kosmos. Birga to'rt. Aqldan zajima. Bu yoqda tag'da birga tashlabdi. Üretimsiz. Kosmos. Uzoqqa jetgan yo'q. Yaxshi bo'ladi negizda kosmos degandan endi, bizga. Senga? Borga, konfetda, ayara, jakan, 5 kill jami. Aql. Gena. Turnir qachon endi? Xudo qalasa, bratan. Xudo qalasa bo'ladi. Молодец. So'ncha o'yinchidan qashib ket. Endi tag'ida qashaman. Endi maqtajak edim. Aql. Shuncha qilganimni degan gap bor bizda. Ayzan, brother, aql. Endi maqtanib turaman bu. Ayzan. Brother, aql. Ish juda bo'lsa.
Мыякта тоже мынандай Джеки Чаныбыз бар. Телеграмга келмеді ғой. Телеграм басқа телеграмға жеге аш. Сол телеграмға да сөйім. В общем, ID-ді берермен жеге қақтан беретініне тайын отырып. Сразу давам етіп кетеміз. Күтіп жүрген жоқпын ғой. Өліқа, мағаның өзем бұд. Қасам. Өліқан бот қой ол. Қос кете өйді. Оға! Ақыл! Асен килді алай жүріпті. Қарсас команданы аза кейіп жүріпті. Тамшы, дария болады азыр. Тағыдан ұяқта император деген жекечен бар. Қарайкен деген чувствие команда болса да. 2 килл қолаған. Бұлар да 3 командасына тағыда килл алайын деп тұртты. Демегер. Көрді. Команда. Бұлар құрамадағы 10 ойыншы. Деді мәнілі ойын. Асықпай, білген істеп жүр ойыншылар, ә? Асылып болғаннан кейін. Азетейік. Барби. Барбиді көздеп отырыпты. Қарекең. Ал ойында болса жігіттер қарсыласыңыз кім екенін біле алмайсыз. Байқайсыздар ма? Тек Мирамар картасында біле аласыздар. Эрангел картасында қарсыласыңызды кім екенін біле алмайсыздар. Лут көп. Лишний лут іздеп жүрген уақытымыз кетпейді. Тағы да зона тез сырой сауына уақытын ұтылса. Бір үйге кіріп, бір құралы алып, атысып кете бересіздер ғой. Яғни бұда бот деген болмайды. Барлығы кейбір игроктарымыз. Тағы да әммесі қарекең балалары. Сөйтіп тағы саласыр. Ақыл. Кімлердің алдына баратқандан хабары бар ма екен? 2 килл қолған ақыл. Ой. Мә. Киллді үшеу қылып алды. Төрт команда, 8 ойыншы. Қарекең, қолда жақын бара тұпты. Алдында 13 нөмерлі фул команда. Ойындағы жалғыз фул команда. Тағы да бір жалғыз ойыншы бар. Ақыл көпке барған жоқ. Император. Тағы да жалғыз ойыншымыз. Же ойыншылары. Әзіргі уақытта оққа тұтылып отырып па. Бір команда болсын. Айзен. Яғал. Көпке жетпеген анық. Жатып алып жіберіп тұрға. Деген. Император. Де қареке. Екіге 3 қарсылық жігіттер. Де қарекең, амда император. 13 нөмерлі. 4-тен дуо против дуо хамде. Бір қарсылығы. Көреміз кім жеңетін. Бот болсақ та данетер ботпыз ғой таға дейді. Асамық. Басқа жер жоқ па? Ерексетін. Екіге үш қарсылық. Күйдіп тұр. Барби.
Эра, Жакен. Аха, қареке. Қарағыммен қалды, тек командасы жерден бере алмады. Бірге үш қарсық. Қарекен тағы да зонаның сыртында. Ой, кетті. Зонаның сыртында өледі анау. Анер биік қой. Саған қарсылас командаларын қарап та тұрған жоқ, Қарекен. Минус. Мына жерден жүгіріп көрудің өзі бір машқалау, ғой. Так, бізде Эра, Конфетти, Барби, Жакен. Ертеден өзіне жақсы позиция алып алған еді бұл команда. Әнді соңғы топ 1, 10 килл. Жақсы, Император, Қарекен 2. Адель, Ес, Фрозен, Айзен. 3 командасы 1 килл, мен топ 3 ойыншылары 3 килл, топ 4 нәтиже. Кенза, 4, Эршеттізден 177. Ойындасы қалды ғой. 4 килл, топ 5, Космос, 2 килл, топ 6, Невилл, 2 килл, топ 7. Қарекен бір командасы 4 килл, топ 8. Жакен, 3 килл, топ 9. Пряплот, 0 килл, топ 10. Марко Соло, 4 килл, топ 11. РК, Грека, Энигм, Пак, 0 килл, топ 12. Зеус, 1 килл, топ 13. Пиарин, 0 килл, топ 14. Абу, Рустам, Мирамбек, Паки, 0 килл, топ 15. Чакло, 1 килл, топ 16. 14 Сигма, 0 килл, топ 17. Олибой, 0 килл, топ 18. Эра, Конфетти, Барби, Жакен, 1 килл, топ 1. Барби ең көп килл ойыншы, Адель ең жақсы ойыншы. Так. Кеттік ағайлар, тағы да кейінгі ойынға кете береміз. Шотам, бармыз ба? Безивент Ерангел жаңа ғана қосылды. Енді не зет ойнаймыз? Айтыңдар. Не басамыз? Так, дауыс берейік жеке. Айтыңдар, сіздер айтқаныңызға қарап дауыс береміз, тағы да кете береміз кейінгі ойынға. Шотам, Мирамар, Санок. Давай. Так. Негап, братан, жақсы ғой, Сапарбек. Негап сіздерде? Бар, салмақып. Мирамар, қайтыр. Бәріңіз Ерангел деп кеттіңдер ғой. Қайт бізге. Мирамар, Санук, давайте дауыс. Санук қойсам, ивент қойып берем. Қызық шығар. Санук қойсам, если Санук ұтып кетсе, ивент басамыз. Басың, если Мирамар болса, Мирамарда ивент жоқ па? Өзім басамыз. Жетпіс бір, 62, 71, 67. Что-то, Санук осып кете жоқ па не? Санук болса, ивент қоямыз. Неге?
қапылғанда 2 рет тіріле аласыздар ғой санукты, бірақ системасын білмеймін. Сіздер де үйреніп аласыздар соның арқасында. Алпыс екі, 38. 62, 38. 57, 43. Если санук кетсе, ивент ойнаймыз. Сануктың ивенті. Мирамар болса, Мирамардың өзін 57, 43. 20 дауысқа шеген қарап отырмын жеге. 14 дауыс болды. 20 дауысқа шеген болса, сразу қайсы ұтса соған қойылып кетеді. Әзірде 15 болды. Тағы да 5 дауыс. 60-қа 40. Қазірше Туриктерде Эрангел, Мирамар, әзірде саны қоспайды көп жерлерде. Турик, қазірше Турик жинастырып тұрмыз. Осы шоу өзіңізді қарекен ойындармен жақсы хайлайт жөтте қоп, өзіңіздің күштеріңізді тексеріп көрің деген мәністе өткеріп отыр. Қазіргісі көріне үшін айырлық дегенде қатты басып сізге. Смело өзіңізді ойыныңызды көрсетің. 35, 35. Үстіне басып, бекарлай аласыз. Білмей қалып басып қойған жеріңіз болса, не? Өзіңіз шаққанын белгілесіз. Уже Мирамар ғой, кеттік онда. Мирамар ашып күндеге. Қарайын. Болды ғой. Мирамар. Таңай тұрың, я? Кете береміз. Мынаны қараң, мына жерде бәкпәк. Бұл сумка, я? Тек 3-ші уровень сумкадан киесір. Helmet это броня. Тек 3-ші левелден киесір. Бұл каска вест. 3-ші уровеньден киесір. Outfit, ammo, lock. Бәрі жетіп, короче. Да. Да. Телетак керек емес. Көрдіңдер ғой, бәрі дайын. Атак баса беруіміз керек. Бәрі ашылды. Тағы да мына жеге барлығы ашық, тек кіре беретін болыпты. Мейрам ұтып кетті ғой. Саны бейбет деп жазып қонда. Ал ID паролдеріме жеге дайын отырым. Бірақ екінші матч. Мирамар. ID 568 84
Так, жеке, мына каналда ID пароль осы жақта болады. Қайын отырың, иә? Донатты виза картадан да жасайтын не етілсе, мен Қазақстаннан. Donation алерts бар ғой, жеке. Описание топта. Жеке, мына жақта ID пароль басың. Осы жақта ID пароль бар. Кет. Осы жақта ID парольға бас. Өзіңіздің ойларыңызды тексере аласыз. Өзіңіздің еліміздегі қарапастар группаларына қарсы. Осы телеграм каналда ID пароль бар. Басың, әмме көріп отырмын да. Қазір қап қойсыздар, жеке. Телеграмда адам көп. И телеграмға жазыламайсыздар тағы да. Айтайын. Уже 19 бойынша. Неге жазыламайсыздар? Себебі сіздер толық инфо, логин, пароль, ID пароль барлығын алу үшін сіздерге басқа малуматтарын алжасып кетпеу үшін мүмкін ертешім. Білмеймін, братан, сапарбек. Скоро болады. Сіздер ойыңызды күшейтіп алың. Құдай келді болады сразу. Телеграм каналда жігіттер ID пароль. 129 адам. Ал бізде негізі былай ғой. Енді ол да уақыт. Уақытты көбірек қойдым, но уақытта қарамаңдар. Бәрі уақытынан бұрын болады ма? Топовый Джеки Чанға жиналып қойған ғой. Сойынға. Так. Так, спорт өтсек. 39 адам жиналды. Жеге. Телеграмда ID пароль. Басың. Тап қойсыздар қазір.
I'm so Кырамыз. Жеге. Қап қойсыздар қазір. Не күлесіздер маған? Сұлтанбек, алға қарылпақ. Алға, жеге. Атушы. Сұлтанбек, отан. Қолабат қалаңызшы. Аттак біз тоқтамаймыз мұндай қолаушылар болғаннан кейін. Алпыс ойынша, жүзі жақсы. 4 минут, яғни 21-20-да біздер басып жібереміз. Қарылпақстан артыменен. Задержка қандай? Айта алмаймын, братан. Қызық қалмай қалды ғой ол кезде. Стрим снайпер болмаңда, өзіңіз ойыңызды көрің. Әлбетте, мен өзім сош не қылып алып беріп қоям.
67 бойынша жеке бізде 2 минут уақыт өз уақытында басталып кетеді. Ешқандай күту жоқ, білесіздер. Тек кіру керек бұғана. 1 минут 22 секунд уақытыңыз қалды. Недегі уақыт бөлініп кеткен ғой, секундтар. Алға жеге. Battle Royale Dragon Ball Super kini tersedia di PUBG Mobile. Ya, бірнеше секундтар қалды. Кете бератығым. Мен Қарақалпақ аккаунт шығарып жіберме. Содан брат қалай алмаса жақсы. Қарақалпақ аккаунт. Қане, братан? Мынау сен ба? Қатырасың. Не істерсің? Қарып жүрейін ба? Так, 90 ойынша. Жүдә жақсы. Так, кеттік жеге. Ойын басыланды. Пен 400-ден түспей ма? Не болды сонша? Аккаунт тапшық. Мәскеде алмастырасың ғой, братан? Тапшық кетсең. Бұл не өп кетеді? Осылау өп кетеді. Мәскеде алмастырасың ғой? Болып тұр, братан. Стримдерін азғанадан көреме, тексер. Саламу алейкум. Арқайын бір көріп білейін, братан. Стрим бастап кетті. Да, білмеймін елі. Анық жоқ мағлұмат. Саламалейкум, шүкір болады, қалай масарма, братан. Стримге көріп кетем. Арқайын бір көріп біліне, братан. Алейкум салам, саламалейкум. Тұртпа аккаунт. Жеге 1 миллионға итім ұтына
аккаунт қойыппын ғой, не алмайсыздар? Что там? Ледик 6 деген аккаунт 1 миллион. Жеті ойлап, түсіңізге кірмеді ғой, туыр ма? Не баспайсыздар? Мен гарант қой. Мен сіздерге күнде стримде жүріп қойын жеке. Сұрағаныңызға жауап қайтарып жатпаймын. Google аккаунт 15 күн күтесең, өйтесең, бүйтесең деген. Бізде де жеге, менде ешқандай майысып, мың сынқ деген жерім жоқ. Конкретно бітетін зат па, бітетін зат. Ал сіздер ана аккаунтты алсаңыздар, сразу низатқа жалғап беріп жіберу керек. Сразу сіздердің аттыңызға өтеді болғаны. Сізге низат қолай, соны жалғап беріп жіберемін. Ортада өзім тұрып беремін, өзім гарант. Өзімнің родной братымның аккаунтта. Просто так. Болсын, қарлықпаққа болсын. Сіздер алып қалың, азет ойна. Ледик 6, инферно каскың бар. Вторженең бар. Доджи машиның бар. Басқа не керек, жеге? Қазіргі уақытта ойынды достапқан үшін бір шек алмайды дейміз жеге. Найк. Болса алмастырмай. Найк деген не бұратын? Бомбашы дегендей сөз ба? Олам. Бәрші. Яумет, уже зона анық. Мәнзіл анық. Әммесі зона қарай. Өтіп кеткендерді сақыр жіберді қарадыңдар ма жігіттер? Так, Номад Рафаэл, Номад Қазақстан командасы. Әзірде мен Қарақалпақпен бірге өзінің жүрісін алып барып атқан. Әмде бұл картада 90 ойыншы, толығыменен 25 команда құрамында. Так, тағы да Рафаэл. Ең сошын жерлерге біздер өзімізді ойыншыларымызды, кибергруптарымызды әстен бір шеттен таныстырып, ойларын көрсетеміз. Тағы да Қарекеңгі бір өзінің ойларын көрсетуге тайын сияқты. Князь. Тағы да ең қиналатын ат бұл. Қанат. Аха, Дәке. Қазеке, Қанат, Замбас, Дәке. Князь, 23 номерлі команда. О, кім ұста болды? Князь. Уже Қарекең бауыр командасынан ойыншы, бір дана ойыншы нок жағдайда. Кензо, Псех, Қанат, Қазеке, Дәке. Бірнеше ойыншылар көріп тұрмыз. 23 әмде, қысқасы, 23 әмде 15 номерлі команда қасылыға. Әзірде Қарекең бір күтпеген жерде өздеріне нок қабылдап алды. Өздері басым қылып еді. Біткен бірінші нок жеді. О, Князь. Аха. Қазекең. Жақсы ұслап алды. Сияқты. Уже эмоциональный ойын басылып кетті. Адреналин қозғалды жігіттеріміздің. Псех. Әстен. Кіріп барды. Кензо жақсы тандем қылып алды ма? Қанат нок қабылдап алды. Қазір тоже нок. Екі нок болды. В общем, Кензо. Кензоның жақсы ойын сабына. Кензо мен Псех жақсы тандем дауым еттіреді. Дәке. Бұл жерде жақсы. Сәл болса жақсылай алды. Нәтижеді. Кензоны. О, ескес құралды. Қамде. Ой. Қазірде Қарекеңге бірді ноклар бар. Дәке. Салам алейкум. Қарекең бір. Лоббиға жіберілді. 23 номерлі команда. Біз оқып қиналып отқан ойыншам, яғни мершеті. Зән, ұлыс 77 деген ойынша. Точкасын қойды. Қарекең бір. Яғни Қарпас Өлігін лигасында ең қыр өнерімізде жақсы нәтиже көрсетілген. Камбэк, яғни ең қыр күні 30-91 плюске көтеріліп, 3-ші орынды қола кіртіп кеткен. Яғни топ 10-нан топ 3-ке жақсы нәтиже көрсетілген. Өздерін қолға алып. Именно бұл командада да жабылып кетті. Әйне мен үшін, жігіттер комментаторын сесуында, әйне мен үшін 23 номерлі команда бұл жақсы.
нонайм команда десем де болады. Енді танылып отыр. Енді танып отырмыз осындайдан кейін. Өздеріне әсте солай көрсетеді. Қайықта астында дейді ғой бізде. Сондай ойыншыларымыз әсте солай шыға береді. Қарекең көбір, басым болып. Қате бұлғана көрініп қалды. Так, Барби, осында деді тағы да толықай команда. Қазірде 58 ойыншы қалған көріп тұрмыз, 90 ойыншыдан. Чек командасы. Ой! Сабзиро! Назірде кімге? Мұратбекке 25 нөмірлі команда ойыншысынан от бер алды. Дегенмен 25 команда ойыншылары толығырақ бар бұл жерде. Айзен! Қарсы жүгап бере алды. Сабзиро. Солы. Так. Inside, туда Amazon. Айзен. Неде таза бұл үшін бөлек команда бар екен ойыншысы. Яғни Эвилой, МК Соло. МК ойыншысы, Мерсия Спорт. Тағы да. Бұлай көрсетсек толығырақ болады. Алдағырақ болады, 7-ші, 5-ші нөмірі ойыншылар қарсылығы. Яғни МК Стен тек Соло ғана қалған. Эвилой. 3 келісімен өздерде жүрсін даумен отырып па. Сайқа, яғни S12 құралы. Кейбір спортшылар атымен атала тұрған сайға құралы. Қазірде өзінің денеде тағы да топ екенін көрсетіп отырып па. 6 кио қазірде 25 нөмірлі командада. 7 нөмірлі команда лоббиға жіберді. Және топы ойыншыларымыз үзбездікте лоббиға кетіп отырыпты. Бізде таза жеке чала жетілісіп шығып отырыпты. Зона жақсы. Мынады көрек те. Қарсылықлар. Көбірек болады ұқсайды. Азбек, PR, тағы да Фотикс. Лексиям қатаны көрсеттім. Давай көрсетеміз, сіздер қолдап отырсаңыздар. Неге көрсетпейді екен? Сіздер сұрайсыздар. Бізде көрсетеміз. Дұрыстық қой? Джонни Калпак сен ба? Так. 18 команда қатысады ойыншы. Конфетте, Фотикс. Конфетте. Мес. Нөмірлі команда, яғни КФ Official командасы ойыншылары Әсяқыр мен лоббиға кетіп отырыпты. Азизбек. Екінші нөмірлі команда. Қарсылас болайын деп отырыпты. Яғни 16 нөмірлі команда. 7 нөмірлі командаға. Бұл жақта тағы да Номат, Уиз қарсыластары көп қытай қалайсы. 16 нөмірлі команданың жаңа ғана сезінген ФПС ойыншысы.
яғни 3-ге. Прокурор. Қорқайын дедік қой, ойыншылардың атынан. Серьезный ойыншылар да бар екен да, прокурор. Қызық емес бізде ойыншыларға. Қозай. Император. Виктор. Команда. Тағы да. Виктор. Прокурор. Минус. Делбай. Менде фантазия. Көрші менің. Уиз Пумба. Уиз ойыншылары. Уиздің толық атын білмейтін. Таныстырып отырмын. Жеге таныстырып. Пумба. Микей. Виктор. Минус болды. Өзбекстан ойыншылары. Минус болып болды. Әттең. Тағы да картамызға көз жүгіртеміз. Ойыншы команда. 32 ойыншы. Ал сіздер неге лайк басып жатсыздар? Ал мен лайк басып жатқандар, жігіттер, көріп жатқандар. Қызланыс тастап кетпейді. Асик. Кензо. Зен пул атын өзгертші, 23 номер команда жақсы ойнайсың ғой. Атын мұхиманды бойындасып қалып тұр ғой. Рафаэль, Қарақалпақ, мен Қарақалпақ деді. Білдік. Бұл жердің бәрі Қарақалпақ. Мына жерде бір заттар болып жатыр деген. Микей. Так, продана қарсылық қойын отыр. Номат Микей. Уиз Пумба. Номат Азиз. Баки Барнес. Бұл жерде бұл команда 5-ке қылған. Яғни, қазірде тірі тұрған топ 12 команданың ішінде. Біздің ұмыт тұрды. Біз сұрауаттан кейін стаям ойыншылары. Сүрісі мұнда. Сики, Шкип, Альфа, Али, Мама дейді. Папа қайтады. 7 кел. Бұлған бұл команда. Онда шақын қарсыласы. 13 номерлі команда. Қияр ойыншылары екен. Император, Султан. Император, Султан. Қарекен, Капитан Нинджа. 4-ке 4 қарсылық. Мұнда кен ғой. Оларға тікелей үстінен қарап тұрған Номат Микей. Бұлай көрсетсем бұлай болады. Анын бірақ болады. 21-ші, 5-ші, 13-ші номерлі ойыншыларымыз. Оның қара кеңгеп, албастан кейбір ерутлары бар. Сіздерді зерттірме үшін қолды ойлағын көрсетілді. Ал сіздерді лайк баспасаңыздар, осы ойыншыларымыз үшін қыздарыңыз тастап кетуге күтіліп атып тағайындар. Микей жоқ жерден 13-ші номерлі команда үшін проблема батып бе. Құдай білетін не деп сөк өтқан. Микей. Бір команда жетпегенде, олар 21-ші номерлі командаға амарсылып басылады. Өздері зонасызың да. 13 номерлі зонада емес екен. Команда. 2 команда. Ортасында алып кеткен 13 номерлі команда. Қызықтың бәрі осы жерде болайын тұтты. Қаяқ болайын, тек қаяқ болайын команда соны шығара.
Bounty тұрма кірі. Жыттын жығы отыр ғой. Ойнамаңlar. Қыздан қорқпайтылар, комментарий жазамыз жігіттер. Мә, султанлық. Айттым ғой, мына жерде. КР командасы қор болайын тұр ғой. Микей деген жақсы жемір болып тұр ғой, ауып құралы менен 4x берсең болды маған деп тұрған жері. Бумбада. Әзілден алматының шақырамында 12 ойыншымыз. Микей, бір толықлай командына. Өз қолына сап тұрды. 13 номерлі команда кетті. Ой, ұстап қалды. Микей, КР. Фэмили командасы ойыншылары, яғни Султанды ұстап қалды. Император. Тағы да бірінші номерлі команда қарсысынан өтіп бара тұрған жерден ХП. Бұлар азайып қалған. 13 номерлі команда. Жақсы. Әлметі жүрсін дамет тұрады. Өзіне зона ішіне жақсы позиция алатын сайда. Артық жүріс. Бұл 18 номерлі команда қарсысына қарсылығына шырайтын сайда 13 номерлі команда. Так, 5-ші. 4-ші. Если сіздер жігіттер клубта алмай, ойыныңыз неудачный, әуметсіз шығып атқан болса, сіздер қараңлар. Бір жерде қате кетіп атыпты. Қатейін ба қатейіңізді? Баке. Бір өзі, яғни топ-болықта әрекетілен атыпты. Міне қарсылық. Жаңа ғана донашны кіртпен жабырыш номерлі ма? Қандай? Баке. Чулзасың. Қай жерлер кеп қалдың? 13 номерлі команда қарсысына. Әмде мұна жерде құтыр жүрген Жободи, Айкан Тимур Пека, Арт Рагнар. Толықлай команда. В общем, бір өзі. Баке. Жақсы атпасайын деп тұрған жоқ. Көреміз. Өзін көрсететін уақыт болады. Баке. 12-ші. Айттым ғой, ол 13-ші номерлі команданы байқаған жоқ. Енді міне. Екі команда ортасында ірік сап кеткен Баке. Қалған файтын енді біздер басыламыз. 13-ші әмде 18-ші номерлі команда қарсы. Катта нинджа. Минус. Нок. 3-ке бір қарсылық көселі болады. Император тұрғыз үлгермейді. Так, даумла. Граната молот бәрін тығып атқан 18 номерлі команда. Императорға. Әттең. Қолайсыз болды. Бұл файтта 18 номерлі команда жеңіп шыққан. Но мат ойыншысы Рафаэл Нок. Мен Қарақалпақ. Жалғыз ғана командалас еді. Ол әттең жәрдем бере алмайды. Номат Микей. Елі әйтір барлық командан елі қинап жүрген. Оны тоқтататын бір ойыншы болмай тұр ғой, табылу. Табылмай тұр ғой. Бұл жерде әші позиция өз жағына қатты ойыншысы кен. Рафаэл минус болды. Мен Қарақалпақ. Әйне өзін көрсететін уақытта. Бэк. К. АПС ойыншысы. Баунти. Тоқтаусыз келшаттан шығатқан Баунти. Граф офишл ойыншысы. 17 номер командалар. Смакер. Команда капитанында бар. Топқа кіріп ма? Граф офишл ойыншылары. Шетел.
Ой, шител, беканы нұқлалы. Смокер. Басым істемейтін шығар. Смокер. Сөйтті 17-ші, 18-ші номерлі команда ойыншылары. 3-ші, 18-ші, 17-ші, яғни топ 3-лік. Топ 1-де анықтаймыз. Әзірде. Бак Махмуд, Кеп Official. Сағыз ғана 1. 3-лік команда, қалған қарсыластары дуа. Каракалпак деген ойыншымыз өзіне нокаулап алды. Жақсы. Емес, яғни басымның бәрі Махмудқа тастап кетті. Мұндай. Кейбір игрокымыз. Так. Махмуд. Баунти. Смокер. Шител қарсылығына келеді. Хамле Бекам менен Жободи. Көрмей тұрды деп ойладым мен өзім. Баунти сатқалдағы Бека. Тоже зона сызығында еді. Тоже минус. Топ 2-лік, яғни Махмуд. 1-ге 3 қарсылықта. Баунти. Шител. Смокер. Смокер баштауынаға. Кеп Official командасы әзірде жеңіске ерсі атыпты. Кеп Official командасынан топ көріп атырмыз айнедінде. Молодец. Красавчиктер. Кепті мен топ ойнай алады деп ойлаған жоқпан. Ақыр уақытларда топлары көбейіп атыпты Кеп Official. Құрамында. Так, Шител, Смокер, Баунти. Жәмі 12 кило. Білесіздер ма жігіттер? Баунти бұл қыз бала ойыншы. Көресіздер ма? Қыз балалар бізде осы ойнап жатқан программаста ойыншылардың hakkında көбірек мағлұматты өзім білген болсамда сізге тағы да бір мағлұмат ұсынамын. 30%-те қыз бала бар бізде программамызда. И еще салыстырмалы түрде балаларымыздан қалыспайды ойнау бойынша. Сен Баунти қыз бала 7 кило. Меніңше Баунти ең көп кило ойынша ұқсайды. Меніңше көрем сазды, менде жоқ. Топ 18-19-ға шыққан жоқ. Баунти 7 кило. Оратсам ба жігіттер? Қыздардан үзген команданың өзі кеше бірнеше мәрте топта қола кіріп кетіп атыпты. Уже қыз балалар ойыншыларымыз қайын деген. Шител, Смокер, Баунти, жәмі 12 кило. Кеп Official командасына топ әкелді. Махмуд, Марихуана, Каракалпак, Изи, 4 кило топ 2. Так, Рагнар, Бека, Жободи, Айкан, Тимур, 3 кило топ 3. Мен Каракалпак, Рафаэл, 2 кило топ 4. Бұл жасына теге Псих, Кенза, С7, Князь, жәмі 6 кило самиран топ 5. Номат ойыншылары. 10 кило топ 6 ұлына қараматқан. Жасы, Султан, Император, Катта, Нинджа, Катта, Тоғама, 2 кило. Рекендерге. Анна Леген, Рамо, Страх, Атот Плеерс, 0 топ 8. Васито, Нұрлан, Баки, 1 кило топ 9. Али, Альфа, Мама, Шкип, 8 кило топ 10. Нормас Криса, Радзгал Вирус, 1 кило топ 11. Кер, Инсайд, Камбек, Зон, Асик, 0 кило топ 12. Ахал, Рейко, Макс, Казак, 3 кило топ 13. Фантазия, Виктор, Прокурор, Бай, 4 кило топ 14. Кер, Сабзиро, Сарранш, Путик, Сепес, ойыншыларынан 4 кило самиран топ 15. Аза, Азизбек, Иман, Мусулман, 0 кило топ 16. Генерал, Нитро, Лукбек, Тошал, 0 кило топ 17. Барви, Конфетти, Фокси, Эра, 0 кило топ 18. Муратбек,
Экси Самурай, Эвива, Айзен. 6-19. Ясик, Сола, Грезия, 20. Топ 20. 5 кило сәмен. Johnny Kalpak, Jaska, Zeus Нути, 3 кило. Топ 21. Оржан, Пиара XP Тима, Билат, 0,22. Оливой, Айзбек, Марко, Пиена, 2 топ 13. Таке, Запас, Канат, Тазеке. В общем, Харекин бір командасы ойын басымен қызық тәрізде. Басын қосылы алай мені соқ қалды. Топ 24. Номат Эра, Дакжан, Тоха, Номат ойыншыларда қалыспай топ 25-те елі болған. Үнен бір кило сәмен. Кепо пешіл құрамында 1 кило. 12 кило. Айтқанымыздай, Кепо пешіл құрамындағы Бонти, футбол ойыншымыз 7 кило. Ең көп кило ойынша, Катта Тоға ең сәтінші, Смокен ағыры кило командасы топты алып берген ойынша. Болып тұпты. Аккаунтыңды аламал тұлтай. Аккаунтты алсаң, братан, сразу, мен аккаунт емес қой ол, біздің браттікі. Каналға тасталған аккаунтты, дәл момент алсаң алып қау, братан. Бұртта. Ол өтетін аккаунт 1 миллионға деген летник 6 деген зет ол. 1000 сыңқты мен тек Google жал аккаунт жаланған. Низат жалау керек болса, сразу қолыңа жалғап беріп жіберем. Білесіздер ғой, жеге айтып olsun. Мен өзімнің жаман көрем. Адыл деген сен ба, братан? Азанда емес, братан, дәл момент керек. Классик болса, уақытта жүрсең, ала бересің. Қолыңа сотаман. Так, кете береміз па кейінгі ойынға? Шотам. Басайғы. Суп қаласыздар, жігіттер. Суп қаласыздар қазір. He was definitely Кет. Ерангел, ивент, соны жіберу керек негізі. Кет, жеге. Атак мен сіздерді өкпелі отпа негізі бар ғой. Что там, Джиги? Конкретно пулеметным следом. Левик. Что там, кетик жиге, томайт но. Табек, Арслан Құралбаев, Манатер, Талант Адылбек, I am King. Не десеңіздер, соны қойып берем, бірақ 100 лайктан кейін. Жігіттер, 100 лайк басып, 100 лайк, лайк болмай жатыр.
100 лайк болмаса болмай тұр. Конкретно лайк жағынан слайд өтіп тұрсақ, сіздерден басқа ешкім баспайды ғой деген. Қолламайды ғой. Но там какой-то 100 лайк. Стрим бастағаннан бері лайк басым деген жоқпын ғой деген. Ну там қиын ба? Бірде бір матч ашылмайды жеге. 100 лайк болмаса. Өтім тырысып қалды. Давай, жеге. Басайық ау. А так мен жанып тұрман жеге. Просто так сіздер лайк жағынан слайд өтіп тұрсыздар ғой. Хаққа лайкты жігіттер хаққа жақсы. Бесплатный ғой. Бассаңыз өзіңізге басыңыздар да. Бешен 9 болды. 100 болмаса басылмайды жеге. Қатып қалдым тұрып. А так бірақ 100-ден кейін сразу баста жібереміз. Бірлік көрсетсеңіз. Вот, продумай там. Тоқсан төрт 100 болғастар ма өзі? Тоқсан бес, 97.
Ба. 100 лайк болған жоқ. Жаңа болды. Не бәле жеген. Не қажасыздар ол лайктың бәрін. Баспағанда. Ой. Лауым шыңғылап кетті ғой. Ассалаумалейкум, ритма, удачи. Смокер, алейкум. Ассалаумалейкум. Жаңа топта алып отқан Кэф Official ойыншылар ғой. Білмей қалып басып алсаңыздар, үстіне басып, бекарласаңыз болады жеге. Дауыс беру басылып кетті. 20 дауысқа шекем. Әзірде сандық ивент алдында 40 дауыс берем, 40%-пен. Ерангел 33, в общем, үшеуі бірде. Тағы да алдыға шығып кеткен сандық ивент. Ерангел ивент 38. 20 голоста қайсы тұтса соны қойып жіберем ал. 17. Ерангел ивент 41, 19, теңге тең. Ақыр голос болды. Ерангел ивент жеге. Ерангел ивент жаңа жерде байқап қалдым. Так. Ерангел ивенті, в общем, тұра жақсыр ғой. Пинг жоғары болады бірақ жеге. Дегенменен еплегелер 3 мәрте жасайды. Еплемегелер 2 рет жасайды дегенде. Қашшақлар бар. Қойда 2 рет жасайсыр. Өзің уақытында өліп білсеңіздер. Без ивент Ерангел. Пинг рейді ивенті. Рейді? Ну енді. Анадай рейд дегенде. Ашылды. Кетеміз. Ерангел ивент тағы да 30 тұрған екен ғой. Жеге. Жаңа тағы да қарап атқан. Так, дайынбыз ба? Ой, елі қанша матч ойнаймыз? Осы ивент болғаннан кейін, одан келсе әлбетте без ивент болады. А просто қалып пісеміз тұғын. Айны енді қызыйды уақыты. Оның үшін газ. Так, бәрі күтіп тұрмай.
Қате ол ивент деген 10 мәрте түріп келе береді, басына түседі адамдар. Дым андайға да алдыңғы ивенттегідей басына түспейді ғой, ну нормальный жігіттер. Так болыстыр. Шаққан болыстыр. Ливик емес қой, сразу үстіңе түсіп керетін. Жақсылап ойластырған бәрін. Ана телеграм каналда, чатта жиі. Телеграмда не пароль. Просто ана ютубқа қарамайды да балалар. Соған сөйтіп жазуым ойбағына. Басың ана жаққа. Тастап қойыппын жеге еркекше. Басың. Уже 38 бойынша. Телеграмда жіктер. Қырық төрт. Уақытына бұны толacak жеге. Негізгі уақыт білсем ба, елен былайша уақыт. Мынандай ғой уақыт. 58 мен толығымен уақыт болса, қазірде 59 адам кіріп болды. Қаяқтан кіріп жатыпты десеңіздер, барлығы осы телеграм каналда ID пароль тасталынған. Басы сыр болғаны. Жетпіс төрт. 75 болды. Друзья, қабылдаймын жеге. Бір кнопкамен қабылдап жіберемін бәріңізді. Бірақ бір тексеріп аламын. Мына аккаунтқа, друзья, қабылдаймын жеге. Бірақ ана қате ойламаңдар. Лобби ашатын аккаунтқа бірде бір адам қабылдамайды.
жақта жігіттер мында 7 адам бақ бар менің друзьямда. Демек мен ешкім шақырмаймын. Себебі менің буын біреуі Грузиядағы, мен біреу Цеза. Цеза ол завоеватель әрекет етіп жатады. Завоеватель алды өткен күні. Тағы да командалас үшін алу үшін әрекет етіп жатады олар. Тағы да олар қарым-қарсаңды көтеру үшін жүрісін дауам ettіріп жатады да. Топ бесшілікте қазір мировой рейтингте. Қазірде болса, бізде уақытынан бұрын толып үлгерді. Ойыншыларымыз 100 ойыншы, четко, бәрі топовый ойыншылар. Айраман деп тұрғаларға барлығы. Алты жүз он алты, 12 спот беттер емес па? Мо? Андай сексуальный никлерді ұмыта бір қойып алған біреулер болса. Tamamdır dikkat. Hemen yapsaydı var. 12'den qaradım ba? 12'den qaradım. Ket. Nereye qaraymiz, chatda qaramaydi deb o'ylamanglar. Normal ya. Общение normal ya. Birlik бар. Папа тастап тұрың, ай. Жігіттер, мұнда кеттік ал. 100. Неге ерте бастан деп отпаңдар, жігіттер? Себебі бері толығымен 5 минут бар еді. Ерангел, ивент, масқара ойын болады енді. Ебай. Мен братан, көрсіп аласың ба, видео неме аласың ба? Мен сол аккаунтқа мен жауап берем. Мен күнде стримдемін ғой. Беріп тұттым, аккаунтта мен саған қалай істеу керек екенін бәрін түсіндірем. Не істейсің ғой менімен көрсіп. Шарт емес қой. Тек Google аккаунт жаланған, скриншот беріп экран трансляциямен алдында отырып кіріп беремін. Так. Кеттік алға, жеге. Нарсигамен барлығы біздің жеке жаңа әммеге айыры парвас бізде коробка ашылмаған, барлығы толығымен жеңілдес команда әмде оның құрамындағы 100 ойыншы Ерангел, ивент, айқай шу мұнда жігіттер қызықтың бәрі осы жерде болады. Еба. Тек Google аккаунт болғатын. Визат керек болса алдында жауап беріп жіберем. Аккаунт көзеге, аккаунт, ледегі 6-1 миллион деген сочный, мощный ғой бақасына. Кіші соны апқал сақпайсыр ма, Болса болсын, тәрекенге болсын дегеніміз ғой. Ешқандай айыбы жоқ. Инфоның каскы ба, ледник 6. Ледник 6-ның өзі, ледник 6 дегеннен кейін, уже бағасына мас, кемі 1,5 миллион деген затты жеге. Доджи бар. Қып-қызыл доджи. Пісіп тұрған доджи. Барлығы ивентті. Ең жақсы, ең жақын ивент қаяқта? Әлбетте, Джорджи Булға орамыз. Міне, бір талпа кетіп баратыпты.
Жар. Арға мысалы кетіп барады барлығы. Ой, мына бас жаққа тұқты ғой. Тұқты бердің ба? Найк. Сонша барып тұр. Глория легенда. Бұл жерде легендаларым қалпаға келіп қалады. Ойбай, біздердікі қатып қалды. Так, бақа, осы мына жерде. Қолда қылыш. Елді алып қаш. Сойда. Енді керден шығару керек. Бес көпір. Вот. Осым. Жылу шақыр. Біздің де басы метті бұл жерде. Шрайдер, ломат ойыншысы. Зайзен, Ильяс, Палуан. Ойбай. Өзімен анық. Оға. Килді алды, Шрайдер епледі. Бірақ. Гапты ойынның таусығаннан кейін. Клан капитаннан есетін шығар. Себебі номад өзінің. Яғни тағы да Палуан. Екі номад ивенті. Басқа қарсас командаға болғандай. Елеп, байқайсыздар ма жігіттер? Сонша ойынша файтта, но дегенменен картада еле 100 ойыншы бар. 99 дана болды. 98 дана болды. Островқа да түсіп үлгерген шығар. Бізден балалардан шаққан ғой. Князь. Медицина қолданып қазірде. Весь команда бізде толық еле. Жігіттер, одан кейін бізде ең арзан, ең тез, ең сенімді, ең берекелі айыны бізде. Еле көресің ме? Ешкім жоқ, мен өзім. О! Балаларың IQ сөйлейсің. Князь. Граната тұғып отқан жерді қара. Кішкене жерден сығалап жіберіп тұрға. Я. Сықаласқан жоқ. 25,90 жүргенше. Қазірде тек 2 дана ойынша азайып үлгерді. Номад Никей. X. Тем. Так, мына жақта. Минус қошалды. Тағы да. Луша! Легенда. Ой-ой! Бұл дұрағым, Ол точно нөмірлі команда tərəfinə. Birləşmə biz komandasının boyunca pinglər ərib atqandan. Ərib atqan şər cegəyəmminizə. Bu atqan şər. Baxa. Лайк бассаңыздар, пингіңіз дұрысланып кетеді жеге. Деп сөгіне жапқылар ойынсан. О, баха! Предатор ойыншысы. О, үстіне молд да жетіп келді. Боланды, оға. Зеусынақ. Баха да әзірде 3 кел. Үсем ойыншылары. Бірге әрекетіне отып. Ой, тағы да. Бірақ оған. Уже жетекшілер анықтас ұқсайды. Бұл сіздер таблетте ойнап жүрген ивент. Әшетті Зенус деген жаңы темір ойыншымыз. Еле командамыз, еле ойыншыларымыз қызайған жүрген 5 команда, 95 ойынша. Бірақ қолын басын сәтілген ағана сүйер. Часы деген. Батан, екін қандай телеграмдан? Аттан білем. 45 адам жазып кетті ғой қазір. 93 адам. Палуан, Боря, легенда. Борик, тағы да Пребаха. Қайтқа тойылмаған. Борик. Осың Бахан, ой? Үсем, мұнда әрекет етіпті.
Nasıl sayacağım? Оның командаласы Луша, Футик, Бека. В общем, поэтому изи. Aslında burada izlettiğim oyuncu var. Baka. Bunu izletken. Боря легенда. Занимались команда 88 oyuncu. Өміріңде ең үлкен қатені қазір Боря қылды, сен қылдың. Ивентті сөйтіп аспанға ашама. Еба. Қарға киімі Фотикс. Қажыға киімі алады. Тағы да. Бақа. О! Жақсы. Келдердің төртеуге жеткізіп алған Бақа. Тағы да бесеу. Алтау. Бұл кішкене камерадан көріп отырған емес қазірде екеулері. Так, бізде парада ойыншыларын түсіп отырып та. Мен тәм ойыншысы Норик. ДП құралы. Қолында. Сайрады, Том сайрады басу керек. Енді бесік ойыншылары Уинер, Кинг, бәрі бақылда. Тағы Диас, Баха, ойыншысы Палва, үшінің сөйлесін бәрі команда. Үшеу бұл ең көп ойыншы сәлімді тұтты. Әне, Жоржы бұлдағы ивенті. Норик, Нок. Футикс. Әне, осы жерде қарсас. Оған оқында осы естіп басуда, Футикс. Қарға киімім тұқ беретін шығар енді. Футикс ектел. Бескеке, жаңа шел. 22-ші номері командына қарсылығы. Аға, бескеке. Ихи, паук команда. Паук оржынады. Паук көсенің өткен шеренді Кингті. Әзеде ойыншарымызды мазайып қысқаған жоқ енді. 76 ойыншы бар. Біз команда қолықпай ойында елі. Біраз уақыт өтсе де себебі бұл еренгі ивент режимі еді. Елі бізден жүрді бұл ивентті шықпағанында ойында тамашалатын. Ал кейінгі вирус. Зона червілген. Бұл жақта қорланып отқан Бұрышанов. Вескіша. Жағын бақпайды. Тағы да егенті елді қыспадық. Тағы да бос жақмада қоқырастымыз керек. Үстен бұйсын өрек. Мәйін осы жерге желесқан. Вескіша. Көре көп тұрмас. 63 ойыншы. 22 команда. Командамыз әсиядай басып отырыпты. Зонада өтсе сәрін көрсетіп қаңсайды. Некетінде.
Борелеген дамле Потикс. Görse қай жерге дейін барады. Вот. Өз уақытында секіріп өткен Потикс. Икстен ойсын нұректары кете алып па? Бұл жақта. Көп. Өткенмесін икстен ойыншыда да көйі адып та. Неге фантазия, баунти. О, Фотикске. Мақсайды көтіп қалды. Номат ойыншысы палуан. Боря. Палуанды ноқтылда. Командаласын тұрғызбайтын шығар. Бұл жерден тасып кет olsa. 20 метр. Көмектерін бір болады. Медицина қолданбайсың ба? Але. Бұл жақта. Бесінші ажма бірінші номерлі командаларға бақылаймыз. Норик, 19-ші, 13-ші номері команда қосылға. Зекамбек. Командаласына жүдә запас кетеді. Но, өзіне сенгенде өліп кеткен ұқсайды негізінде ивенттен шақырып болуға. Шанс көп қайт бұл командада. Норик, өзірек кетпесе ақылы қоршын. Жоқ, себебі біздің балалар қайтпас балалар. Еңінің жоқ. Зекамбек. Мұнда жоғардан түсіп кетір ғой. Бекет жаңға. Hello. Түсті. Норик. Назар оғана қайтылған екен неге? Қарекейді үшкен. Нөлі. Әдеде картамызды. Жима команда құттығы бойынша. Кияфол пішілі елі ойында. Ақырға рет жеңгіз Кияфол пішілі ойыншыларында. Зекамбек. Aha. Ой, бақа! 11 кило қылып саттық, а? Бағана көріп отқан бақа ғой да? Бұл да. Ақыры рет 6 килоға уақытында көріп едік. Эсвет Гёте, Марко, Азбек, Гена. 7 кило. Так, Баха. Вот это все команда поставили. 9-ші, 14-ші. Hamle.
Oyuncağımızda Paul деген зат бар. Uzaқты жақындап тұрады яғни сеті. 4 ya. Бақа. Ага. Бақа. Главный бақада топ бар. Қанша ойыншы келсе де қызық емес болып тұр бақаға. Адреналин толып тұрған бақа. Как 11 килл. Бақада гранаталарға. Ой. Жерді қимылдататын гранаталарменен. Әрекетленіп атыпты бақа. Так, болды. Соны екі құрала. Онда артынан 14-ші номерлі команда, 15-ші номерлі команда жетіп келді. Гой алпамыз. Кетті. Екі, 4, 2, 8, 7, 6, 13 килл. 10 команда 27 ойыншы. Свиттом. Кен Назаров. 4, Баха. 13 килл. Бір өзі, Баханың өзі 11 килл. Одан көп кетіп қалаларда табылу керек. Елі ойын соңы емес. О. Қылжың қолына алған 4. Ой, қашу керек тек. О! Қылжың болса ем деді ғой, негізінде. Екеуіні құлалды S12 құралыменен. 4 жамы 14 килл. Ой шағымызда. Чувствую, марка бар екен ғой, қалай кейтсін. Так, как official oyuncuları. Oyunda. Smoker, Bounty, Rice, Shitel. Ең ақырғы ойында. Ақырғы ойында. Топты қолға кіріп тұрған ойыншыларымыз. Қазірде жетектермен келеді топта әрекетленіп атыпты, яғни топ 6-лықта. Бір минус алған олда. Үлкен үміт бар. Бірақ бұл командада тоғыз ойыншы бар екен. Dirty. Дел, бай. Қазірде 1, 2, 3 минут өтіп кетті почти. Енді кейін Газизбек қалды. 14-ші номерлі команда үшін барын береді бұл. Мына жақта Апон. Жаңағына толықтай үстемдік қылып атқан командамыз ойына шығып кетті. Мақтау қорқатын болып қой. Legend. Тағы да бір-біріне тақым ойыншыларымыз. Камбек! Оның командасы Назаро. Бұл Назаро ойыншымызда. Назаро деген ойыншымызда көпке ұзамайды. Себебі ашқылықты. Басын жерге кіргізіп жіберді. Ақсас. Яғни барын ішіміз. Райс, әмбе Смокер. Смокер нот. Командаласыдан жетіп кетіп тұрыпты. 3 команда. Япон Делбай, ФС Котекс Боря Легенда, яғни ең көзге көрініп отқан ойыншыларымыз жетіп келіп атыпты. Ойында қарашы екен. Әзірге матчта өз орнын қалып отқан командарымыз. 3 команда, яғни Япон Пришылда. Сан командаға қарсы әрекетленеді. Делбай, Кеф Офишалға қарсы. Жүзін бастады. Делбай жоғарыда Смокер. Райс. Яғни Кеф Офишалда жігіттер. Тағы да топ бар. Кеф Офишал командасынан тағы да топ бір көрдік. Баунти, Шител, Райс, Смокер. 3 килл. Тағы да. Көріп тұрса жігіттер. Бұл ойыншыларымыз топта. Тағы да. Ендігі қазіргі ойынымызда Райс 6 килл. Ұяттай команда капитанды килл жоқ. Нот бола береттік. Қазір ғой.
Official'da 9 kemani to'ldirib ko'rdik. Qatarasına. Көптен бері күзетілген жоқ. Да, играть невозможно. Что за пинг? Сен сұрағыңа жауап бермеймін. Алпақшы сөйлеймін, алпақшы жеге. Что за? Орысша жазып отырсың. Так, Кэф Official'dan top gördük. Mountain Seattle Rice Market Kэф Official. Polski topu. Караки, 70 долларов, Елба, где Индиапа. Ваникил топ ЕК. Каса. Илуша, БК. Варя Легенда, Футикс. Лукил топ 3. Закамбек, Стархайшник, Эрт Назара, Караки топ. 14 kil менің топ 4. Махмуд, Макака, Легенд. Şimdi sonuçlarda duyuyorduk da bize. Top 5, 3 kil. Marco, Yengazizbek, 4, Guyana. 14 kil, top 6. Tihan, Vip, Nomad, Mikey, Рафаэл, Тоха. Nomad Нышлара, 8 kil, top 7, Ахал, Паха, Макс, Казак. 12 kil, top 8, Winner, King, Маскариса, Let's Go Heroes. 9 kil, top 9, Фантазия, Виктор, Прокор, Али. 12 kil, arkasında tengde 3 kilden. Топ 10. Всех, Кензо Айрат, Алпамас, Князь, 8 kil. Топ 11. Поэтому бой. Титан, Шеттл, Энлис. В общем, 7 kil. Там Кенрол Гроза. Шарк, Рок. Типи, Иман, Кардинал, 4 kil. Топ 13. Мама, Артур, Таплашкин. 3 kil. Топ 14. Санчар, Шах, Ербол, Вирус, 4 kil. Топ 15. Султан, Император, Атаға, Арекен, 3 kil. Топ 16. Бека, Эра, Нанатела, Бакжан, 5 kil. Топ 17. Зайзен, Шрейдер, Аяс, Ильяс, Палуан. 12 kil. Топ 18. Аза, Азизбек, Муратбек, Мусулман, 3 kil. Топ 19. Топ 20. Норик, Мезонимне, Ненсов, Езде. 6 kil. Топ 20. Барби, Конфетти, Мадина, Эра, 2 kil. Топ 21. Анна Леген, Рамо, Страх, Натот Плайерс, 3 kil. Топ 22. Лисен Шихай, Пакибанес, Свакер, Душанов, 5 kil. Топ 23. Рико, Марикона, Мачо, Смокер, 4 kil. Топ 24. Энкес Найт, Лох Юсупаев, Юнсайт, Зеус, 2 kil. Топ 25. Кэф Official ойыншылары. Балтис, Шител, Райс, Смокер, 9 kil. Топ 1. Пребаға. Ең көп килға ойыншы. Ойын басына көзге жақсы сөйді. Бойынша 11 kil-мен. Ең көп килға ойыншы отырды. Премарка ең жақсы ойыншы. Ең қырға килда. Кэф Official ойыншысы Райс ойыншылды. Валикумассалам, саламалейкум. Шүкір болды. Қалай болсың ба? Тілімде ме ол братан? Өтеді. Жотан, таймыз ба? Кейінгі матчқа? Жотан, лайк басып қойсыздар ма, жігіттер? Өзіміздікі ғой? Не болды сонша? И ба? Ал, оладың ғой? Бәрі тұруп болған ғой. Бұл нағарыңыз жігіттер. Бәрі тұруп. Мынау да тұруп. Молодец.
Então, qual assunto do dia que é essa, mano? İyi, diga. Şunun tozunda. Bir sürü oynak. Kızılmış bakalım. I was thinking about her, thinking about me, thinking about us. What we gon' be? Open my eyes, yeah. It was only just a dream. So I traveled back down that road. We should come back. No one knows. I realized it was only just a dream. I was at the top and now it's like I'm in the basement. #1 spot, now she found her a replacement. I swear now I can't take it, knowing somebody's got my baby. And now you ain't around, baby, I can't think. I should've put it down, should've got that ring. Cause I can still feel it in the air. See a pretty face, run my fingers through her hair. My love, my life, my shawty, my wife. She left me, I'm tight. Cause I knew that it just ain't right. I was thinking about her. I see her face at every turn. Trying to get my usher on, but I can't let it burn. And I just hope she know that she the only one I yearn for. More and more I miss her, what will I learn? Didn't give her all my love, I guess now I got my payback. Now I'm in the club thinking all about my baby. Hey, she was so easy to love, but wait, I guess that love wasn't enough. I'm going through it every time that I'm alone. And now I'm wishing she'd pick up the phone. But she made the decision that she wanted to move on. Cause I was wrong. And I was thinking about her, thinking about me, thinking about us. What we gon' be? Open my eyes, yeah. It was only just a dream. So I traveled back down that road. We should come back. No one knows. I realized it was only just a dream. If you ever love somebody, put your hands up. If you ever love somebody, put your hands up. And let it go, and you wish you could give them everything. Said if you ever love somebody, put your hands up. If you ever love somebody, put your hands up. Let it burn and you wish you could give them everything. I was thinking about her, thinking about me, thinking about us. What we gon' be? Open my eyes, yeah. It was only just a dream. So I traveled back down that road. We should come back. No one knows. I realized it was only just a dream. I was thinking about her, thinking about me, thinking about us. What we gon' be?
her on, but I can't let it burn. And I just hope she know that she the only one I yearn for. More and more I miss her, what will I learn? Didn't give her all my love, I guess now I got my payback. Now I'm in the club thinking all about my baby. Hey, she was so easy to love, but wait, I guess that love wasn't enough. I'm going through it every time that I'm alone, and now I'm wishing she pick up the phone. But she made the decision that she wanted to move on, cause I was wrong. And I was thinking about her, thinking about me, thinking about us, who we gon' be. Hope in my eyes, yeah, it was only just a dream. So I travel back down that road, we should come back, no one knows. I realized, yeah, it was only just a dream. If you ever love somebody, put your hands up. If you ever love somebody, put your hands up. And let it go, and you wish you could give them everything, everything. Said if you ever love somebody, put your hands up. If you ever love somebody, put your hands up. Let it go, and you wish you could give them everything. I was thinking about her, thinking about me, thinking about us, who we gon' be. Hope in my eyes, yeah, it was only just a dream. So I travel back down that road, we should come back, no one knows. I realized, yeah, it was only just a dream. I was thinking about her, thinking about me, thinking about us, who we gon' be. Hope in my eyes, yeah, it was only just a dream. So I travel back down that road, we should come back, no one knows. I realized, yeah, it was only just a Değildim, delirdim, olamadım, hiç iyi değilim. Seni söylemene benim için iyi, öyle derinlerin değil. Sığım ama derindeyim, içindekini görmez bakarlar, dışındakiyimi savaştım. Öylece kaçmaktansa darbe.
Так, G'ga bassak mana. O'tgan Vovdan boshlaymiz. Sizga qiziq bo'ldi, davom ettiraveramiz. Ну, сегодня мы шақырдық. Сочный. Мощный жігіттер у нас жекечалар қай жақта екен. Қайсысы до конца отырады екен, соны білгім келді бұғаны. Құр қарап. Барда жоғда білінбейтін таракалардан құтылып деп ойлаймын. До конца қолдап отырғандар мұнда кіріп отырды. Солай ма? 14 адам. Біздің роднойлар солар ғой барлығы. Он алтыға 16. Ошым, болды. Ешкім шақырмай, марқайым болған. Ешкім шақырмай. Біздің роднойлар қалды. Кеттік. Бар айырып кетек, ең топы 16 ойынша міне солар. Басқа сөзім жоқ. До конца тұрған. Так, алға қарекең. Jadi bounty, langsung 4 команда, 5 раунд. Bir-birine qarşılaşıb болады. Задаем зон, ой, нок. Бірінші барғанның кесірі, солай. Мында. Кайфол күші қатысым кетті өзіне. Бұл бөді ботон шыжу. Қарау керек қай жаққа. Бәлі тактик ойынды көрсетуде. Райс кірпет өзінің міне кесірі. Баунти тоже етіні. Тағыда екінші нөмірі команда бір емес үшіні қолғатпыз. Алдан асатында өтіп кеткен беш нөмірі команда ойыншы. Ұзылеген. Тағыда кіріп барды. Айвей, санағатында уже минус болдың деген есір. Забыға тожында о, бірінші нөмерлі командада бір ойыншы бәріні сырып қалғалады ма. Бірінші нөмерлі команда көнет бұл жағдай. Дегенмен үшінші нөмерлі команда бірінші нөмерлі командаға қарсы басым қылжуеді қарекен туап. Көрсетіп атыпта дегенменен тағы да оған. Төртінші нөмерлі ойыншы тәріпіне оқылып кеп табырылды. ВМ. Деген бір төртінші нөмірді оның ұшағында тағы да кәп офишал өзіне келіп оған ұсайды шикілді жақсы ойын қоншық о қоншық тағы да бір ойыншыларды басып келді бір паяс Визя, токсик. Осының бірінші нөмір команда жалғыз бойынша. Крейс. Трак Крейс. Тағы да бірінші нөмір команда ойыншылары. Страх. Әрең жан сақлап отырды.
Бұл жақта ешқандай ойыншы жоқ. Помчик мына жақта тағы да. Проксик Мак. Екі жалғыз ойыншыны бақылап отырмыз, но енді бірге бір жағдай. Бұл Старкрес, килл жоқ, Килдің бәрі Помчик қойып 4 килл. Командасымен 8 килл, уже бірінші раундын алып. Или алдымызда толығымен 4 раунд бар. Старкрес топ-топ бітсе. Медицина поломатқан Крес. Бірақ ойыншыдан. Ада. Аз ғана өтеспеді, Помчик тағы да тасы киллер әнді топ бәр. Кейінгі жүрәс уже басында. Backlink box. Бірде. Бірінші, үшінші, екінші номерлі команда мұндақ өзіне көң шашып, үшінші номерлі команда қарсына бару әрекет болады. Райс, Бомбе. Белгісі жолына. Еші түптен толға бұл уақытта үшінші номерлі команда. Мұна жақта сұлу, міне қарсылақ. Көрдінші әмде. Бірінші номерлі команда отасында. Әмде зонадағы өтесін көшке қойып жоқ. Аты плайерс башын. Толығымен төртінші номерлі команда минус болды. Үшінші, екінші, төртінші номерлі команда. Нок, додаємо зон. Браво, да. Төртінші номерлі команда. Повинен өзен жақсы позиція сейлонмен бән. Үшінші номерлі командаға зона берді ма? Иә, берген жоқ. Бұл екінші раунд. 2-ге 4 қарсылық. 4-ші номерлі команда. Я, 3-ге 3 қарсылық екен. Әзірі кварты нок. Помчик. Оға. Так, Помчик 1-ге 3 қалды бұл жерде. Легенд. Өсеті. Токсик пичер ғашысы. Қайта-қайта наңғайда деді қарсылас командары бұл ойыншыға. Ой, өліп болса ем грант ұзат отырға. Қайттан болады ма? Болмайды. Қыдайым ұзақ. Фрайс бір кел. Қыдайым ұзақ. Тағы да жаңа әрекеттенуде. Бомбе. Үлгерліп кетті. Демзон тағы да алдыңға позициясын елуде. Бомбе өзенен шашып, жақсы позициясын сүруде. Да, зона почти. Екінші номерлі командарда. Үш ойыншы. Кәп оқысын нишанда. Төртінші әмді, үшінші номерлі командар ілгерліп атып екі раунд есабына. Оған раундта өтейгілерін. Ойындауымды көріп бұрамыз. Бірінші номерлі командада үмітсіз жүрсілер. Үшінші әмді көрмесін номерлі команда. Күнап қойып атыпта. Автор Лайерс деген ойыншы жалғызақ қалды. Үш нок бар бұл командада. Бірінші номерлі командада. Шерасты, екінші номерлі команда Кэф опишл. Яғни, кәйге дейін сынап беріп алады.
Sure, okay. What? Значит, remote, toxic, VM. Ha, ışığı başım var. Bunun sonu durmadı mı? Aynen balama. Bombayt yapayım ben. Fakırsı var. Uzak. Жақсы. Окей. Көрді демін жүрге қойды көбеміз. В общем, екеуі жетекші там надады. Прям бұл төртінші раунд. Не бірінші нөмірлі команданы қойместер. В общем, кісіп салды. Төртінші нөмірлі команда. Төртінші нөмірлі. Ха, ері. Үш. Бірінші болуының бар. Еді. Кетпей әтіп төстейді. Страх. Крес. Аяқ. Минус. Совсем бірінші, екінші. Үшінші, екінші, төртінші. Екінші. Бірінші номерлі команда тағы да азам мен. Минус көп болды. Болды. Сегізінші. Алты, төрт, осым, 18 кило. Ванте. Ой. Минус. Каяқ қылпыш. Әдеді. Сөйлес бастауында. Дегенде төртінші номерлі командар басын көріп сайда. 4-2 қарсылық. Ванте әмді өтедемізон. Қалашып кетіп алады. Ванте. Ешке тұтағыда қыз боламайшымыз. Çok güçlü lan. Тут ya. Зем как секлеген ВМ бату, şimdi 20 kilo hazırda toprağı sadma. Birinci, dördüncü, üçüncü, yedinci, aslında durma. Çok tam. Gül. Niye tuttum lan? Aslında daha da sen az. Ulan что ли? Райс. Света прям. Отлично, номер. Сак ойында да. Отлично, номер команда басым, екінші номер команда. Ага, бонте. Ада бонте мен татамсан. Төртінші номер командасы мен ойына шықты. Тек Раму ғана қалды. Төртінші номер команда. Как нужно киллеры? Вот так.
команда. Өте жақсы бойынша. Туш, не? Екі қарсылық. Өте. Burada 4 Minecraft 19 ki bu kanalda zaten. Tamam ya. Бірге бар десе де болады командаларына. 12 14 ya bu kanalda. Ең ақырғы раунд, ең ақырғы қарсылық. Екінші, яғни крафт командасында біргеңіз. Legend Toxic Zenas. В общем, бұл Legend Toxic Zenas вм табуы топ 1. 21 килл, ja? Командада лидера. Мына команда в общем келе жатқан команда страх атып лишнімдер команда еді ғой. Бұған дейді 10 килл, топ 3. Победи. Болды. 5 раунд еді. Екі команда бір жеңіс. Мына команда болса 3 мәрте жеңіс. Так. Саман мелі бұдан. Білмем ғой. Ой, болмайды ма? Көрпекен. Команда екен, ja? Болмайды ма? В общем, өзіміз кені қоямыз. Ойнайтылар басың. Ой, зән жоқ па там? Аз салып жіберем арада. Былай қарамай қалдым ма? Түрлі болсын қайта. Бізден ғой өтіп тұрған.
Kırın kırın. Men үкі үйіне барып кетем, ә? Атқан жай басып тұрмын. Ну, сочный шоколад болар, именно азыр кіріп, біздердің аяу анық, олап, до конца дейтін баларымыз, әйне, осы жерде. Yukarıda tuttu ID Pro Jige. Yukarıda ne? Yukarıda yazıp tuttu. Bunda. Қараң. Қанша бар, братан? Төлесіп берем ғой біздің братан. Қаншада ішіп болады? Қарасып тұр деп айтамын ғой.
Жеге уақытын үлгеріппін ғой. Bir adam қайда? Алсайға. Кеттік. Bir adam кіреді, а так біздер басқа жаңамыз. Мұнда жерде бір-біріңізбен қатынасып, сөйлесіп, пікір алмасаңыз болады жеге. Мәселен, мынерде мынандай командалысым бар деп келісіп дегенде, иә. Кеттік. Болды, мен уақытын үлгеріппін. Тамақ алмау керек еді. Тамақ алмасам, жеңсем дауысым жақсы шығады. Келісесіздер ма? Жеге мынаны екі камераны былай қойып кетемін, иә. Аз ғана тамағына болайын. Жоқтан толсын шықпайды. Мында екі ойыншыға қойып кетемін. Болды. Бұлай өліп кетсеңіздер, бұлай алмасақ екен. Сразу тамағланып, жайғасам асып кетсе 2 минут жеймін.
Bir adamdan kurttum ona. 5-nji raundga ulgerdüm. 2-nji raundda boldy. Çöt ýoga diýgen. Men keldim goý. Aýtdym goý tamak bolam dep. Azık emas, ýeter aşy ýerde oýnap atsalar, az ýetip oýnasa bolam. Iştim ýetmez. Oýnap atsalar. Так, поднесем команда. Угу. Поднесем команда. Литер, Апон. Апон, Бижан. О, задрот, басып кетті. Яға оқиын. О, сен соң жағаласың кіп кеттің ғой. Боғын шетел, ашаға,ошын жағы қоласып. Келгені жақсы болар еді. Аға, екі ма? 4-нче номерлі командада. 1-нче номерлі команда. Sıra 3-nче номерлі команда яң қолдыра. Бұл жерде Атлас'ın battan teknik ikinci hamle 4-nче номерлі команда oyuncuları. Savunma yapacağım 4-nче oyuncuları. Siyahlar. Oğlu hemen düğüm şaşırtkan 1-nче номерлі команда. О! 3-nче номерлі 3-nче команда yap. Nokta bulamalı. Olsun. Qarab oturmay. Gaf official yani 2-nче номерлі команда. Minus sokbaldı. O 3-nче round. План, Ежан. 4-нче номерлі команда тек 2 дана ойыншы қалды. 1-нче номері Тур. Tamam, şıkkı. Hoppa, paramı uzaydan taşırdı. Güzel. Ага. Раз, два. Зайдем. Засык. Ağlam yaptı. Bugün benim bu atarafından oynayışanım. Oyuncu ne olar? Виктор'ın братишкасы Jasik. Жатылдык. Кайышып, адамдар атады. Зенос, машин. Екінші раунд берді қарсылас команда. 2-2. Жақсы жағдай. Зон сені қолдану керек, бірақ шек қапталында басқа ойыншы бар еді. Яғни 1-нче номерлі команда. Ал енді алдымызда толығымен 2 раунд. 4-нче, 5-нче раунд. Қазір 4-нче раунд басталды. Ого, жақсы жүрген, сәндірлеген 4 келден. Раунд. Дәмі 10 кел. Ататты. 2-4 болған ойынша. Бірден түсінімдей. Дегіл болды. Опа, Jasik кіріп келді. Jasik'ten ахуалы қиын. Ол қиын Jasik'ten. Бейбана қашып. Опа, Jasik жеңді. Біріншісін жеңді. Екіншісі бар елі. Ой, жанас. Ау. Ке, бірге. Ке. Ищи сені. Задрот. Торнадо. Выезжаем. Апон. План. Токсик. Единственная команда охренела. Позиция охренела. Ау. Апон. Ау. Так. 3-нче номерлі команда. Минус уже. Додаємо зон.
Бұл команда не братишкалар жинап қойған ба Виктордың? Жатып ала беріп тұр ғой. О, 4-ші номер командадан бірнеше ноқлар. Жақсы шығып жатыр, бірақ удачный шығып жатыр. 4-ші номер командадан апа қырып атқан зонда тоқта. Өй! Кудаймыз, а? Жасик. Ал 4-ші раунд жеген. Бір раунд қалды, ә? 33-0-1 деген қандай карта бұл? План. Так. 7. 9 кило, мына команда. Жақсы деген бұл. Кудаймыз, а? Жасик. Кудайм. Шымнава деген ба, қалай? Ота. Пардон, тағы. Жоғардан алып берсек қарай, қалай? Япон, ой, бірінші номерлі команда. Үшін, неге? Бірінші номерлі командада жақсы позиция ғаны үшін негізінде. Славик болып өресі. Бірақ алдың ойында сұға команда көп көрді алды. Мүмкін күйіп сұға тұр айтыр, легенд пен сенас. Жасик жинда, ал тағы да. Япон, леген, шеп бермес. О, вот. Аямастан жіберді, бірінші номерлі команда ашуға мүлген ба? Бірінші аяусыз. Қайқасы тоқып ба? Аналар, қылайым. Жасик. Қарап тұрумен. Сапында қанада. Нок. Апон, бір өз қалды. Мес. Бірінші номерлі команда епеді. 2-2 қарсылық. Лайм, тағы да Жасик. Деген. Жасик. Деген. Қайсы ойыншының білгіден несі бар? Командаласы ма? Екі ойырық байланысы. Тағы да
Россия жаңа айттым ғой бүгінгі күнім. В общем, Лума жеңіс. Қайсы команда? Клан, Гүлжан, Токсик, Апон. 6-6, 12, 7, 19 кіммен бар. Ескерсі. 2 мәрте топ. Бұлар да 2 мәрте топ екен. Да. Топ. Арада. Команда. Команда басар. Топ жоқ. 19 км топ бар. Бейгісі 17 кило, бұл жердегі. Братан, пацаны. Қайттан. Томистері. Жұтам. Одан. Тұрырсың ба? Çatan. Қайттан ба не? Ya. Қайттан ба не? Қайттан. Томистері. Arro. ¿De verdad no? Жоқ, қайттан. Жазың да байта, қайттан десеңіз, атак. Сразу жіберем. Қайсы ана карта қандай екен? 33-051 деген карта. Көру керек. Қайттан ба не? Қайыр етсем түнет. Садақа отын жоқ қой. Қатырысы. Келесі бектер. Яш, братан, көрейін ғана ашып. Қазір. Не жетті маған? 051 деген қандай карта? Калас. 3 команда дейді ғой, жерге болмайды ғой, анау. Үш команда болмайды мынау. Белкар ма? Мына карта зор бірақ. Ну, дегенмен де. Оны басқа таш беріп қарап, дайын. Бір мәрте ашып берейін.
Так. Kırın Cege ucu bu aşağı basın. Haydi para Telegram kanalda. Basın. Özür ne yapsam. Bilmem. Git. Kırvatır Cege ben mi? Давайте onu da buldu. Bir vakit var. I'm sorry, but Ay. Ondan шықтық па өзбек цифрлан өтіп кетпесін ғой өзің тері өзің тілеп алып жатсың ғой не істеймін саған енді просто маған жаққан жоқ ол затың
жаман көресің ба, басқа қыласың ба маған көкек. Rahat baskamaya 5 kalır kırıktır o. Ребен жеге бір адам кірсе мен бастаймын. Сенің осы матч басталу керек па? Басталады бұған. Картым аш, яры. Не қалеп отырсам менен? Не шығарайып отырсам құры. Мен саған лишний бір зат демедім ғой елі. Просто так басқа кланға өтіп кеткенсің, мен сен өшіп саған бұған. Бір зат демедім ба саған? Так, кеттік. Жақсы айтсам да қойсам балаларға. Так, 2 минутта уже старт деге. 2 минутта қойып тұр. 0-0 неше дедім? 0-0-27 ма? Короче, ID пароль Telegram каналда. ID пароль Telegram каналда. Барасыздар, аласыздар, кіресіздер бұған. Бізге қанша ойыншы кірген қызы емес. Кіргенлер маңызды ең ішінде. 2 минут 45 секунд па? БСК, молодец, красавчик.
Так, 36 minutça. Четко. Так, 00:27 старт жеге. Басталып кетеді мынау. Bak burada. Так. Ай, братан, аз басынып кетті ғой мынау. Так. Вот, Ислам, братан. Телеграм каналын тұрып еді ғой. Басынып кетті қазір мынау. Жаңа бастадым. Секунд мында ғой, көріп тұрмын ғой. Уже 30 секунд тек тұрып еді қарашы. Самай түсіна. Бірақ аз басадым. Энкес, Зеус, анау дегендер. Үзір шығарып жібердім иә? Мен түсіндірем өзім сіздерге. Түсіндіріп отырған жағдай емес еді. Өзім сіздерге PUBG паблик бірге ойнап, сол уақытта түсіндірем. Окей? Что там, братан? Давай. Сәл ертерек келмейсің ба? Былайша жазып саған. Так, это парус. Так, он чек.
Ola bere. Ekstra сондай болып қалып бақ. Мысалы болған жоқ па мен сізге түсіндірем дедім ғой. Сіз сәл қатты кетіп қалдыңдар. Сіздерге паблик ойнап отырып түсіндірем. Жаңағы лоббиде бәріңіз бір команда ма еді? Түсіндірем мен сіздерге ше. Отырып қойып арқылы түсіндіретін болып бар сіздерге. Сіздерге лишний нем жоқ. Қанша айтсам шыдап отырсыздар ғой. Тағы да шыдайтын бір жері бар. 14 команда 37 ойыншы. Друзьяда барсыздар ма? Друзья тасаңшы маған екес. Ма. 54, 27. Şey az kıt mıydı? 54, 27, 29, 21, 65. Мало, друзья, тастан. Екес. Так, камбэк. Ой! Наңыр, прайс кетті. Еба. Диги, камбэк. Кэф офишалда тағы да. Яақ. Кэф офишал қоймайды ғой. Баунти да екі кел. Қыз болған үшін міне. Жетекілеу жүктен олардың бәрін. А, мятта. Райс обещал. Нок. Смекки краса. Мышка у меня получат. Тағы да. Какта? Мы какта. Зон, Эверест, песк ойыншары. Тағы да. Мендер. Паки, тағы да. Туакес. О. Қазір. Аймен шаршаған жағаным. Жеге. 4 сағат 32 минут болып қана. Суммарш почти 5 сағат подкаст тауысамын дейш. Посмотрим, получается. Так, не буду еще. Съели когда жеткенбиз. О, ну пусть много файт под. Тоже мына жақта ол толкас жалғыз ойыншы. Мына жақта тағы да. Есімде жалғыз. О, Уокес! Гол жмёрда. Молодец. Нет, ну ну-ка всем кулак. О, что за кулак? Так, команда была согласна. Брат, неге кетіп жібердің? Мен саған түсіндірем дедім ғой. Тілім күшті емес, лоббиде. Екі кісің ғой, тіпті сабыр ет. Мен мынаның бәрін тоқтатып қойып, сенімен сөйлесіп отыра алмаймын. Матч таусылсын, сөйлесем күштерім ба сіздермен? Сен ID тастап қойып болмда, друзья тастасаң соған. Мен друзьямда жоқ болсаңыздар. Так, кет, тағы да далма. Я подвышел. Чемпас. Киарфаха. Не, нахуй зонада. 12 команда 33 ойыншы. Естес, командар естестен тауып болады. Жаңадан шагада шықпамыз. Шагадан біз қысақ. Да, киарфаха. Şimdi oyuncular toplumumuzda tanıdan mecbur. Var ya. Şöyle. Nice. Şunu çıkıyor. Kulak bir durup.
David Newton, Kefofis oyunculara Wilson komandasını topuk aldı. Молодец. Вот так, идет Володя Прайс. Oynak. Nojaptan Kia. Nostalji tingginya. Forever. Kia rahoin haluamaan kommentoissa. Forever. Nojaptan Volodya. Kago ғана қалды. Kago. Қолымен fight жасап тұрған Kiev Official командасы ойыншылары. Бір командасын түріп үлгерді. Kago. Тағы да екіншісі. Жақсы. Сошнев қарсылық болайын тұтты. Сидел. Мотя, Володя, Прайс. Сильский. Kiev Official. Молодец. Он команда жима бойынша. Ере. Оғызына қарсыласы бар. Kiev Official. Көбірек жеңіс. Kiev Official да. Арада. Осы ойлап көреміз. Ой, зон. Evet. Oydu olsun bu. Evet, zon. Tamam diye. Olmaz. Krisa dedi. Atlanmaz. Hareketli kara. Yakınacak. Плохо. Нормально.
Эй, крыса! Atteng ya. Беско, бірақ командаластар жетеді мына жерде. Ой. Беско көп екен. Азастырып отырсың өзінде. Осы жерден осы. Үзілеген пенен жастан. Пауза. Правда, зла. Дейга. Ой. Неге кетті? Жеге, мына қараң. 2-ге 4 қарсылық болды қазір құдай қаласа. 2 ма? Мына жақта каберде бар. Ой, 2 нақ. Olmaz крыса. Командаластарын алып шыған басқа өз шығу керек. Бірақ. 1-ге 4 енді. Беско. Қолым жеткелді. Қолым жақсың жаққа екен. Тағы да сеп жағында. Зон. Екінші нөмірлі команда да бар. Екіншісі. Так. Attenge, әрекет емес, 11 нөмірлі команда соны сыртында қалып кетті. Екінші нөмірлі командада зал бойынша кеттіңіз. Так, 11 нөмірлі командасы толықлай тірі. Ойында. Міне, бірге топ. Одан бөлек 4 команда бар. Крыса қаш. Olmaz крыса тоже 11 нөмірлі команда ойыншысы. Бұл да 5К ойыншысы. Иә. Көпке бармады. Бір клан ойыншылары. Тағы зон. Тағы да мен такая офишл. 35 век. Очень көріп тұрғанызды. Дейшін күндері толада. Я XP Тима. Рома дейді. Жемі. Команда. 4-ші. Яғни ойында 2 соло. 1 дуо. 2 full squad бар. Да, толықлай әрекетленіп отқан 2 команда. Қарсылығы 5К hamda KF Official.
Давайте. Шикел. Бес команда 6 ойыншы. Яғни бір ғана дуа. Қалған барлығы сол екен көрініп тұр ғой. Тут родом шарю мать, уже воды. Тут команда жалғыз ойыншы, бір ғана дуа ойыншы, төртінші нөмірлі команда. Дискіде жалғыздық қалды. А? Қареке. О, машина бар. Бірақ. Ай кетті ау. Ай кетті ау. Кір зонаға. Бейін оралға. Еба. Айтпақшы, жігітті тазамын өлейді. Машина кетіп баты бейін торғы болады, е? Қызық зат екен. Мен өзім кеш байқадым. Chico. Oh damn, nou moet ik zo wel, hè? Dat is wel lekker. Get down. Үш алыс команда. Бескі. Ja. Одан зон қалды. 16 кетеді сотта. Сөйтіп. Бірге бар. Сосын вообще fight.
Ой, жанды қара. Ебать, какой-то гранат беру екен. Қайсы бат, жігіттер, шит па? Азам. Бірге бар. Мә, қаш. Тағы да гранат бар. Ең ақырғысы мынау, Ебать, жетпей қалды. Мынада гранатасы жоқ. Уже мынада дем бар қалды. Қандай аслеп дейді ғой. В общем, көзі көрінбей қалатын. Сондай жатса ғой, тамам. Пайдасы берді. Көрінер ма? Көзі көрінбей қалды. 11 кәп офишалға топ тағы да. Бүгін өзінде 3 марта топ көрдік барды. Молодец, красавчик. Bounty, Щител, Райс, Смокер, кәп офишалда 11 килл, топ 1. Молодец. Топ метр. Зон, Эгера, Светекел, топ 2. Вол, Патовек, Жахан, Смокер, Портер, 0 топ 3. Рома, Керекс, Фетима, Арекен топ 0 топ 4. Песка, Романа Сетики, топ 5. Песка зла, Бейжан. Жаньярия, Ломаскриса, Песка Аза, 2 топ 6. Рафа, 2 топ 7. Леген, Кассета Зенас, 2 топ 8. ССС 128. 0 килл, топ 9. Ротолка с 2 топ 1. Каго, Форевер, Бака, 2 топ 11. Варве, Ветя Американ, Ажара, 2 топ 12. Фемитал Пахен. Enен, Z, Европа, 0 топ 13. The Comeback, 0 топ 14. Sigma, 0 топ 15. HP Plot, 0 топ 16. Кэп офишалда 11 килл, топ 1. Зон, еңгіп килл бойынша, Райс еңгіс бойынша, Щитал яқыр килл десі. Оның үшін, директі топ 1 алып бер алды. Жігіттер, ұсыным менен тамам. Көріскенше, сол болыңдар. О, үшін яқ жігіттер, бүгін жедет мұл. Бүгін да жақсы өтті негізі. Жақсы өтті. Так, жігіттер, көріскенше, сау болыңдар, абдусше қолап отқан иманы азыр. Ең қолап отқан чөтпен жігіттер қазіргі моментте олайын болып қалар. Стрим көріп. Рахмет барлығыңызға поддержка үшін. Ертеңде тағы да көрсеміз. Пока-пока. Жетеді бүгінгі. the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry